Жылқы-жылы есігімізден енген тұста ілкімді істер мен игі тірліктің бастауы, жағымды жаңалықтың жаршысы болған елбасының халыққа арнаған жолдауы Бұқараға жол тартты. Саусақ бүгіп санасаңыз, бұл мемлекет басшысының осымен 18-ші жолдауы. Дәстүрлі шараның шарапаты сан салаға серпін бермек. Армысыздар көрермен, сіз не дейсізде талқыға түсер бүгінгі тақырып елбасының кезекті жолдауы болмақ. Ендеше студия қонақтары хабарымызға қош келіпсіздер. Биылғы әр жолдаудың өзінің ерекшелігі болатындығы мәлім. Биылғы жолдауда сондай-ақ іріктеп-іріктеп жілікті 10 жаңалық айтылды. Соның бірі мынау жалпы ішкі өнімді кем дегенде жылына 4%-ға көтеру, сондай-ақ инвестиция көлемін 26%-дан 30%-ға дейін арттыру туралы сөз қозғалды. Бейбіт Райқұлұлы, осы сала маманы ретінде айтыңызшы, осы айтылған бастамалар, осы айтылған жаңалықтар қазақ елінің бәсекеге қабілетті дамыған 30 елдің қатарына қосылуға жасап жатқан баспалдағы деуге болады ма? Кез келген дамыған мемлекет алға 3 мәселені қояды. Ол ғылым, білім және инновация. Егер де инновацияға келетін болсақ, бізде қазір осы инновациялық белсенді кәсіпорындардың саны өте аз. 400 экономикалық субъектінің ішінде, орташа және кіші субъектілердің ішінде инновациялық кәсіпорындардың саны тек қана 7-8%-ді құрайды екен. Ал енді қазіргі кезде мынау президенттің жолдауында осы мәселелер көтеріліп отыр. Қазіргі кезде мынау өнім, жасалған өнім, қызмет ол жаңа техника, технология бойынша жүргізілу керек екен. Ал енді осы жаңа техника, технология дейтін болсақ, бұлардың барлығы ғылымға негізделеді ғой. Бұрында біз дәстүрлі экономика, тек қана экономика деуші едік, қазір ғылымға негізделген экономика болуға тиіс екен. Осы ғылымға қаражат бөлінбегендіктен, осы салада, мысалы айтайық, 60 ғылыми кандидат болатын болса, тек қана біреу ғана ғылым салада жұмыс істейді екен. Ал енді 37 доктор науқтардан біреу ғана ғылым салада жұмыс істейді. Бұл не деген сөз? Бұл деген ғылым мәселесі толығынан қаржыландыру мәселесі толымаған, толықпен шешілмеген мәселесі деп айтуға болады. Ал енді осы ғылым даму үшін, ғылымды даму үшін ол білім мәселесін шешуіміз керек екен. Себебі ол ғылым, инновация ол білімсіз болмайды. Сондықтан біз жағы осындай жолдауға байланысты біз жоғары дәрежеде мамандырылған сондай осы заманға сәйкес мамандар дайындауымыз керек екен. Мұны осы мәселе осылай шешілу керек. Рахмет пікіріңізге. Ғылымды дамыту мәселесіне біз әлі де хабар барысында толығырақ тоқталатын боламыз. Сондай-ақ осы жолдауда қоғамдық көліктерді таза отынға көшіру, электромобильдер қолдану сияқты тың бастамалар көтерілді. Сәбит Жұмабайұлы, айтыңызшы, бұл халыққа не береді? Жоғарыда Бейбіт мырза айтқандай, қазіргі жағдайда жолдауда көрсетілгендей экономиканы ғылымға негіздеу керек деп отыр. Осы мәселеде қазіргі біз шикізат сатушы ретінде оны өндіруші ретінде танымал болғанбыз. Президентіміз мақсат қойып отыр. Ендігі мақсат өнімдерді өзімізде өндіру, өңдеу, оларды мынау бәсекеге лайықты етіп даярлап шығару. Соның бірі көлік саласы. Көлік логистикасы деп қояды бір жағынан, екінші жағынан қазіргі бензиннің, жанармайдың тапшылығына байланысты, олардың өңделу процесінің қымбаттылығына байланысты шет елдерде, әсіресе Америка елінде отынды энергия көздерін күннен алатын, болмаса аккумулятормен жүретін жаңа технологиялы машиналар жасалып жатыр. Айта кететін болсақ, 2010 жылы Америкада 55 мың осындай электромобиль жасалған екен. Оның артықшылығы неде? Оның артықшылығы бірінші экологиялық мақсатта таза өнім пайдаланады, электр зарядынан қоректенетін аккумуляторларды қояды. Ол да қазір проблема болып отыр, өйткені аккумуляторларды зарядтаған кезде көп энергия, электр энергиясы кетіп жатыр. Қазіргі ғалымдар мынандай жаңа ұсыныс жасап отыр.
Осыны күннің энергиясын пайдаланып жүргізге бола ма? Болса оның тиімділігі қандай? Осы тұрғыда соңғы кезде 10 ел шұғылданып, соның ішінде Қытай да бар, күн сәулесінен қуат алатын электр машинелерін шығарып отыр. Енді мәселе соның инфраструктурасын жасау. Оның зарядталуы, былайша айтқанда тоқ қуатын, жұмсаған тоқ қуатын орын толтыру. Осы жағы күрделі болып жатыр, өйткені кейбір елдерде күннің көзі кем шығады, тәулік бойы күнді көрмейтін елдерде бар, ол елдерде бұл тиімсіз құрал болып табылады. Ал біздің елде, мысал Қазақстанда 365 күннің 280 күні күн шуақты болады, сондықтан электромобильдерді, болмаса күн қуатынан энергия алатын машиналарды бізде өндіру өте тиімді болар еді. Осы салада Экспо 17 2017 көрмесіне қойылатын Қазақстанда көптеген жаңа құрылымдар жасалып жатыр. Соның бірін айта кететін болсақ, Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде күн сәулесіменен традициялы емес энергия көздерін пайдалану қолға алынып отыр. Бүгінгі таңда біздің университетте осы жұмыс атқарылатын жағдайлар ректорат тарапынан жасалып, өндірістік орын беріп отыр. Онымен қатар осы Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде өндірісті автоматтандыру, ол жерде тиімді құрал жабдықтар қолдану мәселесі қолға алынып отыр. Осы екі жағдайда да қол еңбегі автоматтандырылады. Бірінші жағдайда традициялы емес отындар пайдаланылады. Жасыл экономика деген мәселе қойылған қазір елбасы ғалымдардың алдына. Соған қаржы бөлініп жатыр. Жасыл экономика бағдарламасын орындайтын болсақ, осындай құрылымдар, традициялы емес отындарды пайдаланатын құрылымдар техникада ғана емес, көлікте ғана емес, үй шаруашылығында да қолданылатын болып жұмыстар атқарылып жатыр. Сондай-ақ, екіншіден осы жолдауда Қазақстан ядролық энергетиканы дамытады және атом станцияларын салады деді. Ордабек Жүсінбекұлы, айтыңызшы, осы бастама несімен тиімді? Қай кезде таяқтың екі ұшы бар емес пе? Қазақстанның үлесіне әлемдегі уран қорының 19% келеді, тиесілі. Сонымен қатар Қазақстан әлемде уран өндіруден бірінші орында, уранның жалпы қоры бойынша екінші орында алады. Тағы да айта кететін бір нәрсе, кеңес үкіметі кезінен бастау алған біздің Қазақстандағы ядролық орталықта үш ғылыми зерттеу реакторы жұмыс істейді қазір. Ал енді атомдық энергияның тиімділігіне, болмаса артықшылықтарына тоқталар болсақ, ол біріншіден ядролық отынның кіші көлемі. Салыстыру үшін айта кетейік, мысалы 1 килограмм өңделген уран 20 тонна көмірге пара-пара. Соған тең энергия бере алады. Ал енді тағы да бір мысал, Троицк ГРЭСі, қуаты 2000 мегаваттық Троицк ГРЭСі Павлодардағы, бір тәулікте 2 теміржол составына тең көмір жағады екен. Салыстырып қарай беріңіздер. Одан шыққан күлі бар, қоқысы бар, тағы басқа сол сияқтылары. Бұл бірінші артықшылығы. Екінші артықшылығы, мысалы, атом электр станциясы жұмыс істеген кезде ауаға ионизацияланған газ бөлініп шығады. Бірақ дәстүрлі жылу электр станциялары жұмыс істеген кезде табиғи көмірдің құрамындағы орын алатын радиоактивтік заттар түтінмен, қоқыспен бірге атмосфераға бөлініп шығады. Одан бөлек тағы бір нәрсесі бар. Бізде мысалымыз азондық қабат дейміз атмосферадағы. Азондық қабаттағы саңылау көмір қышқыл газының көптігінен ұлғайып бара жатыр. Біздегі мынау жылулық эффект дегеніміз кері әсерін тигізіп бара жатыр бізге. Мысалы, неге біздің мұхиттарымыз еріп жатыр, неге солтүстік мұхиттарымыз еріп жатыр, тағы басқа деген сияқты оның кері әсерлері бар. Ал үшінші артықшылығы бұл энергоблоктардағы генераторлардың меншікті қуатының жоғарылығы. Мысалы, ол 1600 мегаваттқа дейін электр қуатын бере алады. Төртінші артықшылығы бұл электр станцияларында, атом электр станцияларында өндірілетін
электр қуатының өзіндік құнының төмендігі, әсіресе жылу қуатының төмендігі. Себебі реакторларды салқындату үшін біз амалсыз суды пайдаланамыз. Ол судың жоғары температуралы суды біз мысалы ғимараттарды жылыту үшін тағы басқа техникалық мұқтаждықтарға пайдалана аламыз. Екінші реттік жылытылған суды. Әрине, сіз жаңа айтып кеттіңіз, таяқтың екі ұшы бар деп. Бұның кемшіліктері де бар әрине. Ол бірінші кемшілігі сәулеленген ядролық отынның адам өміріне болмаса қоршаған ортаға қауіптілігі. Оны өңдеу және сақтау кезінде өте көп мөлшерде қауіпсіздік шараларын қолдануға тура келеді. Екінші кемшілігі оның мынау апаттық жағдайлар ықтималдығы төмен болғанымен, апаттық жағдай болған кездегі оның салдарларының өте күрделілігі және көп мөлшерде қауіптілігі. Үшінші кемшілігі оның атом электр станциясын салу үшін өте көп мөлшерде күрделі қаржы жұмсауға тура келеді. Сонымен қатар тек қана күрделі қаржы станцияның өзін ғана салу үшін емес, оның айналасындағы инфрақұрылымдарды жасауға салуды қажет етеді. Бірақ қалай айтсақ та, біз мысалы елбасының жолдауында айтылған біздің елімізді Қазақстан Республикасын индустриалдық инновациялық дамыту мақсаттарында біз атом электр станцияларынсыз бұл шараларды іске асыру менің ойымша ол мүмкін емес. Әріптесімді толықтыра кетейін. Қазіргі халықтың арасында бір пікір бар. Атом электр станциясы ол зиян. Оған қарсы тұру керек деген елдің әр жерден көтеріліп жатқандары да рас. Енді халықтың арасында жасыратыны жоқ, мына Чернобыльдағы, Жапония еліндегі жағдай қайталанбайды ма деген күдік те бар. Иә, былтырғы Япониядағы болған апат оның барлығы халықтың арасында сондай теріс пікір туғызып отыр. Бірақ қазіргі салынып жатқан реакторлар соңғы технология бойынша, жаңа технология бойынша қауіпсіз болу керек, солай салынады. Енді бұл біздің қазір жағып жатқан отынымыз ол органикалық отын. Электр станцияларында көмір жағады, мұнай жағады. Оның бәрін шексіз емес. Қазіргі кездің өзінде жүр түбі көрініп қалды деуге болады. Сондықтан бұдан біз атом электр станциясынан қашып құтыла алмаймыз. Бәрібір салынатын нәрсе. Міне осы жолдауда атом электр станциясын салынатындығы жөнінде шешім қабылданды. Ол бірден бір дұрыс шешім деп есептеймін. Және оны салған уақытта қай жерге салынады деген проблеманы жақын арада хабарлайтын болды. Хабарлаймыз дедік. Менің ойымша ол салынатын жер біріншіден сейсмикалық жағынан қауіпсіз аудан болу керек. Екінші жағынан ол жерде үлкен судың көрі запасы болу керек. Міне осы тұрғыны алғанда менің ойымша мына Балқаштың төңірегінде салып жатқан жылу электр станциясы өте дұрыс орынды болар еді деп ойлаймын. Сол жерге ядролық реакция орнатса дайын электр станциясы пайдалануға беріледі. Егер ол жылу электр станциясын пландаған уақытта Екібастұздан алып келген көмірменен жұмыс істейді деп жоспарлап отыр. Ал Екібастұздың көмірі, сіздер білесіздер, күлдігі көп. Одан бірнеше тонна, керемет тонна жаңағы қалдық шығу керек. Оның экологияға зияны әлдеқайда ядролыққа қарағанда әлдеқайда басым. Сондықтан ол жерде атом электр станциясын бірден бір салуға ыңғайлы жер осы Балқаштағы электр станциясы деп есептеймін. Рахмет пікіріңізге. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында алдымен экономика, содан кейін саясат деген бағытты ұстанған елімізде соңғы жылдары ғылым, білім саласына аса көңіл аударуда. Осы жолдауда сондай-ақ Өмірбек Үмбетұлы, ғылыми жұмыстарды коммерциялау деген тың бастама көтерілді. Осыған қандай ой қосасыз? Жолдаудың басынан аяғына дейінгі айтылған сөздер, берілген мінекей тапсырмалардың бәрі, жасалынатын жұмыстардың бәрі тек қана ғылыммен байланысты. Біз жақсы білеміз сіздермен бірге, негізі күш, қайрат, елдің дамуы ол ғылымға келіп тіреледі. Мінекі соны осы қадап айтқанына сол жағынан біз өте қуаныштымыз мына ғалымдар. Және үшінші бағыт бойынша ғылымда істелген жұмыстардың
Және олардың өндіріске енуі, инновацияның өндіріске енуі, ғалымдардың істелген жұмысының тікелей коммерциялық жолмен шешілуі деген нәрсе біздің көңілімізге өте қонады. Біздің Мұхаммед Қайдар Дулат атындағы Тараз мемлекеттік университетінде ғалымдардың жасаған жұмыстарының патенттерінің мыңдаған патенттер жасалған. Енді олардың ішінде өндірісе енгені де бар, енбегені де бар. Ал енді сол жұмыстардың бәрін қазір біз өндіріске енгізсек, сол жұмыстардың бәрін коммерциялық жолға қойсақ, олардың берері біздің елімізге, халқымызға өте көп. Кәдімгі біз күнделікті қолданып жүрген батареялардың басқаша түрлі жасалынуы. Олардың иондық дәрежеде магний, маргенс сияқты тұздардың сумен араласқандағы иондық қозғалысынан пайда болатын энергияны пайдалану. Міне біздің Тараз мемлекеттік университетінде Мұхаммед Қайдар Дулатовтың атындағы осыған осы бағытқа лабораториялық жұмыстар жасау. Және жаңа айтылып кетті, осы жерде біздің осы елімізде, осы жердің өзінде мына күн энергиясын жақсы пайдалану, желді пайдалану. Мына отырған қасымыздағы шақпақ, шақпақтың желі 365 күннің 360 күнінде соғады ғой, бір бағытта. Осы соны пайдалану. Мына отырған біздің Қордайдағы желдің күштілігі бізге мына қазіргі Жамбыл облысындағы фермерлердің немесе басқа жерде жұмыс істейтін мына бизнесте жүрген бизнес жасаудағы жасауға қолданылатын энергия көздерін осы солар арқылы пайдалануға болады. Және осы бағытта жасалған жұмыстар өте көп. Егер де осыларды тағы да айтам, мына коммерция жолына шығарса, оларды мінекі өмірге енгізу бағытына бағыттаса, құптан құп болар еді ғой деп ойлаймын. Сондай ақ жолдауда жер нарығын реттеу және ауыл шаруашылығына жаңа технологияларды енгізу жайы да сөз болды. Қуандық Жұмабайұлы, осыған қандай ой қосасыз? Жолдауда биылғы жылы ерекшелігі ауыл шаруашылығын өнімділігін асыру және ауыл шаруашылығында қолданатын технологияны үнемдеу бойынша басым бағыт беріп отырды. Қазақстан мемлекеті кең байтақ болғанымен тек қана астық өндіруде алдыңғы мемлекеттердің қатарында, бірақ ауыл шаруашылығында басқа да альтернативті егін алқаптары да бар. Мысалы, мал шаруашылығы үшін қажетті галофитті дәстүрлі емес өсімдіктерді өсіру, соның ішінде мына ақшүгірі, немесе жаңадан қазір ауыл шаруашылығына еніліп аталған амарант өсімдіктері. Сондай-ақ бізде қазір мына оңтүстік өңірде ең бір қажетті халыққа керекті болған азық-түлік өнімдері мына жеміс-жидек шаруашылығы, жүзім шаруашылығы, бақ шаруашылығы. Сондай-ақ соларды қайта өңдеу арқылы олардан дайын өнімдер алу мәселесінде міне осы жолдауда басым бағыт беріп отырды. Еліміздің, мемлекетіміздің 30 мемлекеттік қатарына қосылуда тек қана осы басқа газ, мұнай, жер асты байлықтары емес, ауыл шаруашылығымен де осы неге жетуге болады. Мысалы, 1995 жылы апрель айынан бастап, сәуір айынан бастап Қытай Халық Республикасы шет мемлекеттен азық-түлік өнімдерін алу тоқтатты. Наоборот, Қытай қазір дүние жүзіне өзінде Қытайда мемлекетіне өндірілетін ауыл шаруашылығы өнімдерін басқа мемлекеттерге экспорт жасап отырды. 95 жылға дейін Қытай халқында ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіру 95 жылдан кейін 30 есе өсіп отырды. Қазақстанда қазір осы осы оңтүстік өңірде бізде мен жоғарыда айтқан дәстүрлі өсімдіктерден басқа да ауыл шаруашылығының осы саласын дамытуда да үлкен резервтер бар. Мысалы, кезінде Қазақстанның оңтүстік өңірінде 27 мың гектар жерде жүзім алқаптары болған. Міне бүгінгі күні бар жоғы 4 ақ мың гектар жүзім алқаптары бар екен. Мысалы, Қазақстанда 15 миллион қалық жасайтын болса, соның жоқ дегенде 15 миллион қалық 1 килограммнан жүзім өнімдерін жейтін болса, алма өнімдерін жейтін болса, қаншадан миллиондаған біздің қаражаттарымыз, ақшаларымыз көрші мемлекеттерге кетіп отыр. Мысалы, көрші мына Өзбекстан мемлекеті қазір соңғы 10 жылдың ішінде бірінші құрылыс өндірісіне қажетті өсімдіктерді, азық-түлік өсімдіктерді шеттен алып тоқтатты қазір.
Наоборот, Өзбекстан қазір өзіндегі ішкі базарға және сыртқы базарға жемшіліктер жеткізіп отыр. Қазақстанда да осындай жағдайлар бар қазір міне. Не үшін? Міне осыда мына елбасының жолдауында айтып отырды. Ауыл шаруашылық өнімдерін өсіруде 15%-ын тамшылату суғаруға назар аудару керек деп. Міне Израиль мемлекеттері түгел қазір тамшылату суғару системасына өтті. Қолайлы әрі суға үнемді. Иә, суға үнемді. Сөзіңіз аузыңызда, енді осы жаңа технологияларды алысқа бармайық. Өзіміздің осы Жамбыл облысында, өзіміздің өңірде қай технологияны енгізуге болады? Қазір шетелдіктер қолданып жатқан Қазақстанда жоқ технология. Атап айта аласыз ба? Тиімді деп бізге енгізуге болады. Бізге ең қазіргі тиімдісі тамшылату суғару. Бұның жаңа инновациялық технология. Бір, екіншіден сол судың тапшылығына бейімді, топырақ климат жағдайға бейімді өсімдіктерді аудандастыру. Кез келген өсімдіктерді болады деп екеменен ол болашақта осы кейбір табиғи факторларға тәуелді болып қалады. Мына елбасы қадап айтып отырды. Басқа да астық, мал шаруашылығымызға қажетті өсімдіктерді көбейтіп отырды. Бұл салада да сол Жамбыл облысында да болсын, немесе оңтүстік Қазақстанда мал шаруашылығына қажетті өсімдіктерді, мысалы менің әріптесім осы салада көп айланысқан Әубәкір Қамит, қандай тек қана бізде жоңышқа немесе жүгері емес, басқа да альтернативті дәстүрлі емес өсімдіктерді көпті өсіріп, басқа климат, басқа аудандардан алып келу, немесе интродукциялау, немесе соларды біздің ауданда облыстың аймағында өсіріп, бүкіл фермерлерге, шаруашылықтарға ұсыныс етіп беруге болады. Біздің регионда, әсіресе Жамбыл облысында су тапшы. Оны бағана әріптесім айтып кетті. Бірақ біздің Тараз өңірінен өтетін Талас өзені ағып жатады. Бірақ сайдағы суды өрге көтере алмаймыз. Соның судың жағасында тұрған ауыл су іше алмайды. Себебі ол судың деңгейі төмен, егіс суғарылатын егістің деңгейі жоғары. Осыған байланысты біздің Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде құрылым жасалды. Ағыны бар өзеннің бойындағы шаруашылыққа суды көтеріп бере алатын. Бұл құрылымға электр энергиясы да керек жоқ. Оған бензин болмаса соляка құюдың қажеті жоқ. Ол адиабатиялық процеске негізделген құрылым жасалды. Ол судың қысымын пайдаланып, қысылған суды атқылатып жоғары көтеріп береді. Орысша гидротран деп қойғанбыз. Соны қазір бірнеше шаруашылықта қолданып жатырмыз. Тиімділік өте жоғары. Қазіргі сұраныс та жоғары. Осы сияқты басқа да жасап жатқан бұйымдарымыз бар. Судың тапшылығына жауап ретінде. Мысалы, біздің университетте труба жасалды. Ол труба сеткеден құралған. Ол тамшылатып емес, дымқыл болып тұрады. Тамшылатқанды да экономдадық, мысалы, тиімді. Дымқыл болып тұрғанда ол дымқылды төгілігіне береткен. Егістің жөкесіне салып қойсаңыз, су ақпаса да, тамшыламаса да, дымқылдан өсетін жағдай тудыруға болады екен. Міне сондай жаңа технологияларды біздің университетте қолданып, соны өндіріске енгізу жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Сіз айтып отырсыз ғой, жаңа Қазақстанда әлі енбеген инновациялық ауыл шаруашылығына қажетті технологиялар. От әлі Қазақстанда енбеген аэропоникалық субстраттарда мысалы өсімдіктерді егу. Бұл қазір Қазақстанға енген жоқ. Бұл Израиль технологиясы, Жапон технологиясы, мысалы Қазақстанның Ақтау, Атырау облыстарында табиғи өсімдіктерді егетін алқаптар жоқ ол жерде. Міне осындай жерлерде аэропоникалық субстраттарда, жасанды субстраттарда ауыл шаруашылық егіндерін егу. Ол жерде топырақтың да қажеті жоқ, арнаулы құрылғыларда субстрат дайындап, қоректік заттарды беріп, сол жерде ауыл шаруашылық өсімдіктері өсіріледі. Но оның, как мен ғалым есебімді айтам, оның химиялық құрамы табиғи ашық ауада өскен өсімдіктердің құрамына ұқсамайды. Сондықтан біз қазір кездерінде сыртқа нарық базарға шығаратын кездерінде ауыл шаруашылығы өнімдерін ол сол мемлекет оның химиялық құрамына қарайды. Осы жолдауда нанотехнологияны, гендік инженерияны дамыту жайы да сөз болды. Хамит Әубәкірұлы, Тараз мемлекеттік университетінде біздің білуімізше нанотехнологияны дамытуға баса ден қойылып, бүгінде қымыздың сақтау мерзімін 2 ай емес 6 айға дейін ұзарту, тың жаңалықтар, бастамалар болып жатыр ғой. Осы орайда нанотехнологияны дамыту халыққа не береді біздің елімізге? Өте жөнді сұрақ қойдыңыз. Соңғы жабдықтармен жабдықталған нанотехнология зертханасы жұмыс істейді.
Әріптесім айтып кетті ғой, осы жерде жағы мына би жағы қымыз өлімін жағы демістердің ғалымдары алып алды деген. Ол ондай емес. Біздің өзі ұлттық ғалымдарымыз да патент алып, біздің ұлттық бренд ретінде оны емденіп отыр. Осы мәселені арғарда дамыту үшін биыл осы біздің университетте екі рет жаңағы семинар жүргізілді. Ғарыштық технология елбасы жолдауында соны айтып отыр. Ол біз мына алпауыт мемлекеттер сияқты ғарыштық мемлекетпіз. Бізде де космодромымыз бар, Байқоңыр. Робототехника жаңа айтып отыр. Робототехникаларда көп даму болып отыр. Ол жаңағы мынау жаңа әртүрлі атомдық электр станциясы салынды деп жатырмыз. Құдай бетін аулақ қылсын. Енді бір қандай да бір қиын жағдай болған кезде мына Жапонияда соған жаңағы адамдар бармайтын жерлерге роботтың көмегімен басқарып, жаңағы өшіріп дегендей, анализін алып дегендей жаңағы сондай жұмыстар істейді. Ол робот техника біз қалмауымыз керек. Ал енді сондай мәселелер. Сондай осы жолдауда азық-түлікті үнемдеп, мынау гендік модификацияланған өнімдер шығару жайы сөз болды. Былайша алғанда біздің еліміз өзін өзі азық-түлікпен толық қамтамасыз етуге әлеуеті жететін мемлекет. Осы орайда ГМО-ның қажеттілігі бар ма? Өте дұрыс айтасыз. Енді біз Қазақстан жер жағынан 9-шы әлемде 9-шы орында тұрамыз. Бірақ халық саны жағынан өте аз бізде. 17 миллионның ар жақ бер жағынан өте асты. Бізге енді дәл қазір ГМО-ның өте бір қолданып жатқан аз бізге енді нарықта тұрады, бірақ көп халық жергілікті халықымыз қолдамайды. Өйткені бізге жаңағы табиғи өнімдер көп нарықта жетеді. Құдайға шүкір. Ет те бар, сүт те бар, жұмыртқа да бар дегендей табиғи. Ал енді мынау дамыған мемлекеттерде бұл ГМО өнімдері көп қолданады. Мысалы, Америкада соя өндірілетін өсімдіктің 90% ГМО. Жүгерінің 75% ГМО. Ал мақтаның 50% ГМО екен. Ал енді біз айтпаймыз ғой, Американың халықтары бәрі жаңағы гендік неге ұшырады, болмаса жаңағы не деп. Ол енді мынау фобия дейді ғой, әр нәрседен қорқу, білмеген нәрседен қорқу үрей. Болады. Мынау елбасы жолдауда микроэлектроника, нанотехнология, робототехниканы дамыту керек деді. Мұның енді оны дамытудың негізгі себебі бар. Өйткені мынау қазір жаңа әріптестерім айтты, атом электростанциясын салу керек деді. Курчатов қаласында термоядролық орталық салып атыр. Сол сияқты мына өзіміздің ғарышқа неміз, жаңа спутнигіміз ұшпақшы. Мұның бәріне бір қажетті материал керек. Ол материалдар жаңағы нанотехнологияның арқылы өндіріп алған жаңа заттардан жасалынады. Өйткені ол мынау атмосфераға да, жоғарғы температураға да өте бейімді заттар болу керек. Қазіргі біздегі бар заттар оған шыдамайды. Өйткені анау ғарышқа ұшқан бір спутник барып қайтып келгенде 20 қалыңдығы 20 сантиметр кабинаның 10 сантиметр жанып кетеді жердің бетіне түскенше. Сондықтан бізге жаңа материал керек, жаңа заттар керек. Сол затты жаңа нанотехнологияның көмегімен аламыз. Жаңа технологияны қазіргі оны тек түсті металдардың, сирек кезі металдардың жәрдеммен ғана алуға болады. Сондықтан негізгі технология ол жаңағы неғұрлым түсті металдарды, сирек кезі металдарды көбірек өндірсек, сондықтан ғана, содан кейін ғана біз жақсы төзімді материалдарымыз қазіргі неге сай, сұранысқа сай. Бұл жерде жолдауда көрсетілген робототехниканы дамыту. Ол тек қана техника болып қана дамымайды ол робототехника. Оның астары бар. Ол оның негізгі астары роботтың жұмыс істеу үшін не керек? Оған бағдарламалық қамтамасыз ету керек. Неге біздің айтып жатқан шетелдеріміз алға көп шығып кетті?
Олар біздің бағдарламалық қамтамасыз етудің біздің тарапымыздан төмен болып жатқан себебі. Себебімен. Ал робототехниканың негізі ол темір темір күйінше қалады. Ал темірді жұмыс істететін ой керек. Мінекі. Ал ойды жасайтын кім? Біздің жастарымыз. Я, олар ненің көмегімен жасайды? Олар тек қана бағдарламалық қамтамасыз ету көмегімен жасайды. Жаңа техниканы меңгерген жастар біздің регионда өзіміз дайындауымыз керек. Неге біздің мысалы облыста электроника саласындағы дамытпаса, неге басқа техникалар шығаратын заводтар салмасқа? Болашақта болатын нәрсе. Сондықтан бүгіннен бастап оларға біз кадрлар дайындауымыз керек. Оны мынау жолдауды іске асыратын өшірдегі болашақ білімді жастар. Ол жастарды дайындау біздің міндетіміз. Жолдау жүктеген міндетті әрі қарай іске асыру бұдан да маңызды дейсіз ғой. Әрине. Біз осы нанотехнология болсын, суғармалы технология болсын, тіпті инновацияның әртүрлі тараптары болсын, бұл мәселе шешу үшін ең бірінші біз айтып отырмыз ғылым саласын дамытуымыз керек дедік. Ал енді ғылым саласын дамыту үшін біз оны жа білім саласын дамытуымыз керек. Ал білім саласын дамыту үшін біз кадрларды сапалы дайындауымыз керек қой. Ал енді осы тұрғыда қазір мысалы айтайық, осы қазір біз бұл мәселені қозғамай отырмыз. Бұл мәселені қозғамасақ көп мәселелер шешілмей қалайын деп отыр. Ол мен айтайын дегенім, ол жағы мысалы мына оқытушылардың, профессор оқытушылардың еңбекақысы. Еңбекақысы қазір ол 40 мың, 60 мың мөлшерінде. Бұл өте төмен. Өте төмен бұл мәселе. Сондықтан да осы қазір осы мәселені шешу керек меніңше. Қалай ол болады? Әрине, мына коммерциялық жоғары оқу орындарының сандары көбейіп жатыр. Соны ғылыми зерттеу институттар пайда болып жатыр, орталықтар пайда болып жатыр. Бірақ осы қаржыландыру мәселесі қалай айтсақ та, айтуры инновация болсын, басқа болсын, айтуры барлығы қаржыландыру мәселесіне тірелетіп отырмын. Осы мәселені алға қою керек деп. Сонда ғана көп мәселелер шешіледі. Дұрыс. Бүгінгі алып отырған профессорлардың жалақысы көз майын тамызып, күні-түні зерттеу жасағанға татымайды дейсіз ғой. Тағы да елбасы мынау әлеуметтік әлсіз топтардың жәрдемақысын көбейту, ұстаздардың жалақысын 29%-ға, медицина саласының қызметкерлерінің жалақысын 28%-ға көтеру мәселесін алға қойды. Осы орайда студияда сондай Қайрат Қыдырәліұлы отыр бізде қонақта. Қайрат Қыдырәліұлы, айтыңызшы, соңғы жылдары медицинаның дамыту саласына бөлініп жатқан қаражат осы саланың дамуына әсер етіп жатыр ма? Қандай өзгерістер орын алып жатыр? Айтқаныңыздың бәрі рас. Біздің медицина қызметкерлері өте қуанышты. Мына жалақысы Құдай қаласа келесі жылдың шілде айынан бастап 28%-ға көтеріліп жатыр. Бұл деген өте үлкен стимул біздің медицина қызметкерлері үшін. Енді мына қаржы мәселесіне келетін болсақ, 2000 жылы біздің жалпы осы медицина саласына бөлінген қаржының сомасы 46 миллиард болатын болса, 2011 жылы бұл сома 780 миллиардқа дейін жетті. Енді салыстырып қараңыздар, қаншама қаражат бөлініп жатыр. Бұл енді әрине экономикамыздың өркендеуіне байланысты. Бұл енді қаражат мына кадр мәселесін біздің мамандарымыз қазір шетелде, Израильде, Ресейде, Белоруссияда оқып мамандықтарын жеткізіліп келіп, осында жаңағы сол оқыған білімдерін іске асырып жатыр. Оның үстіне жаңағы мынау заманға сәйкес құрал саймандар алынып жатыр. Мынау жалпы біздің облысымыздың төңірегінде айта кететін болса, өздеріңіз білесіздер, 3-4 жылдың көлемінде қаншама ауқымды жұмыстар атқарылды. Мынау Бәйтерек ауданында екі заманға сәйкес үлкен ауруханалар пайда болды. Бір қалалық балалар ауруханасы, облыстық балалар ауруханасы. Бұндай ауруханалар мен ойлаймын, Орталық Азияда мынау көршілес мемлекеттердің ешқайсысында ондай ауруханалар жоқ. 300 төсекке арналған тағы да қалалық аурухана соғылып жатыр. Жаңағы оның құны 8 миллиард теңгені құрайды. Перинаталдық орталық соғылып жатыр. 200 койкаға арналған осында игі жұмыстар көп. Енді кеше елбасы жолдауында айтты, жалпы біз аурудың алдын алуымыз керек. Ең көп көңіл бөлуіміз керек біз жаңағы алғашқы санитарлық медициналық көмек көрсету мәселесіне. Сондықтан бұл екі жаққа да тиімді. Ол үшін не істеуіміз керек?
Bu салауатты өмір салтын қалыптастыруымыз керек. Халықтың арасында жалпы мынандай осындай өндеулер жүргізуіміз керек. Халық жаңа жыл сайын келіп өздері бекітілген емханаларында тексеруден өтіп тұру керек. Біздің елімізде ұлттық скринингтер жүйесі енгізілді. Елді дұрыс тамақтану үйретуіміз керек. Мынау қазір қарап отырсаңыздар, біздің балаларымыз мектепте болсын, көшеде болсын, неше түрлі фастфуд дейді жаңағы. Газированный жаңа напитоктар ішеміз жаңа. Жедел дайырланатын тағамдар. Жедел дайындалатын тағамдар ішеміз. Кока-кола дейді, пепси-кола дейді, жаңа фанта дейді, сондай мынау ағзаға зиянды напитоктар ішеміз. Сондықтан жаңағы мынау кішкентай балалардың осындай мектепке, мектеп жасындағы балалардың арасында қарап отырсаңыздар мынау салмағы артық балалар көп қазір. Бұл дегеніңіз бұл жалпы дұрыс емес. Сондықтан дұрыс тамақтану осы балалардың тамағына көп көңіл бөлуіне ки ас адамның арқауы дейді ғой. Сондықтан осы мәселелерді біз қазір осы бағытта жұмыс істейтін боламыз. Дені сау ұлт пен дені сау ұрпақ қана тәуелсіздігіміздің тұғырын нығайтуға үлес қоса алады дейсіз ғой. Осы орайда жастар да студиямызда бүгін бізде қонақта отыр. Елбасы сондай-ақ жолдауда 2016 жылдың бірінші жарты жылдығынан бастап шәкіртақының өсетіндігі туралы айтты. Осыған қандай ой қосасыздар? Армысыздар, құрметті достар. Бізге бір қуаныштысы осы әрдайым біз секілді жастарды тасадан тыс қалдырған емес. Бүгінде осы кешеде бізді өзінің сөзіне алып 2016 жылдан бастап біздің шәкіртақымызды студенттердің шәкіртақысын 25%-ға өсіретіндігі туралы айтқан болатын. Бұл жерде қарасақ шәкіртақы көтерілсе шамамен 20,000 теңге болады екен, ал 20,000 теңге соңғы қорытындысы бойынша ең төменгі жалақымен теңбе-тең келеді екен. Сапалы білім алатын болса, ол сапалы маман болады. Сапалы маман болса, ол ертең біздің мемлекетіміздің дамуына өзінің үлесін қосатын болады. Бұл да біздің елбасымыздың бір сарал саясатының бір бөлігі деп есептеймін. Жолдауға қатысты барлығымыз пікірлеріңізді айттыңыздар. Енді осы жолдау жүктеген міндеттің ары қарай жүзеге асуы үшін, айтылған тапсырмалардың орындалуы үшін әрине әрбір қазақ еліндегі әрбір азаматтың бойында ең алдымен отаным деген, Қазақстаным деген бір патриоттық сезім болу керек сияқты. Жанғасқа Бықыбекұлы, мәңгілік ел патриоттық акциясын жасау туралы және мәдениетті саясаттың тұжырымдамасын түзу туралы жақсы бір бастама айтылды. Жаңа қоғамды құру үшін оған негіз керек, оған фундамент керек. Ал ол қондырма деген кейін бола жататын нәрсе. Ал бізде сол кезде алғаш кезде қондырма бар ма еді? Әрине қондырма жоқ. Міне осы бірінші кезектің өзінде біз негізгі қажетті қондырманы негізін жасап біттік. Қоғамдық саяси құрылымдардың бәрін қайта өзгерттік. Экономиканың даму салаларын тағы да қайта өзгерттік. Сөйтіп жаңа қоғамдық қатынастардың негізін қаладық. Бұл мәселе біздің елімізде 30 жыл емес, осы мынау 13 жылдары аяқталды. Өздің мерзімінен бұрын аяқталды. Бұл үлкен бір жетістік. Мысалы, классикалық Англияның өзі осындай жолды 100 жылдай уақыт жүрген. А біздің еліміз 22 жылда осындай табысқа жетті. Бұл бұрын соңда мынау халықтар тарихында болмаған құбылыс. Президенттің жолдауында 10 жаңағы креативті идеяны ұсынады. Соның ең негізгісі патриотизм. Патриотизм дегенде ол үлкен кең ауқымды ұғым. Патриотизм ол елді сүю. Патриотизм ол жерді сүю. Патриотизм ол халықты сүю. Сол топырақты сүю, сол топырақтан жаралған қасиетті ол меңгере білу. Міне сондықтан да біз дейді қандай ұрпақ болмасын, біз сол дәрежеде, сол деңгейде, сол қасиетке біз жаңағы тәрбиелеуіміз керек. Біздің енді өкінішке орай бағдарламамыздың уақыты шектеулі. 90 ауыз сөзін тоқтай түйін ретінде қорытынды айтсаңыз, жолдауды жүзеге асыру үшін сіз және сіздің отбасыңыз жалпы қоғам не істеу керек? Қандай үлес қосу керек? Аз ғана сөзбен, қысқа және нұсқа. Енді бұнда ең алдымен бірінші кезекте біздің алдымызда тұрған тәрбие жұмысын отбасынан бастау керек. Өзі тәрбие жұмысы бірінші кезеңнен басталады ғой. Соның негізгісі отбасынан басталады. Екіншіден, мынау жас ұрпаққа біздің тарихымызды насихаттай білу керек. Рахмет пікіріңізге, Қайрат Қыдырәліұлы. Жолдауды жүзеге асыру үшін
Ар азамат не істеу керек? Енді жолдаудың атауында өзі бір мүдде, бір мақсат, бір болашақ деп жатыр ғой. Бұл жерде бірлік керек. Бәріміз бірігіп жұмыс істеуіміз керек. Мысалы, қазіргі кезде оқулықтар мәселесі. Мына оқулық пен қазақша қазақ тіліндегі оқулықтарды қамтамасыз ету мәселесі алға қойылып отыр. Бүгінгі ұрпаққа сапалы білім сыналы тәрбие беру керек. Ұлттық тілдегі оқулықтар дайындау біздің қолымызға алып отырмыз. Ғылымға негізделген экономиканы бекер көтеріп жатқан жоқ. Сондықтан біз ғылым деңгейімізді дүниежүзілік деңгейге көтеруге тырысуымыз керек. Ол бір, екінші сол білгенімізді өзіміздің шәкірттерімізге үйретуіміз керек. Демек біздің республикада осы салада мектептер құрылу керек. Ғылыми мектептер дейді оны. Осыған ғалым ретінде атсалысуымыз керек. Рахмет. Менің айтарым да сол. Ғылым, инновация, технология. Қазақ мемлекетін, Қазақстанды 30 мемлекеттің қатарына қосатын осы үрдіс болу керек. Басқа елдердің жетістігін пайдалануымыз керек. Өзімізде кемшіліктер жоюымыз керек. Сонда ғана біз алға ұмтылып, жолдауды қойылған мәселені бәрі шешеміз деп ойлаймын. Рахмет пікірлеріңізге. Олай болса, бүгінгі хабарымызға қатысып, атсалысқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Жаратқан қашанда жасампаз елімізді жақсылықтан арылтпасын дей отырып, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде амандықпен жүздескенше.